Бәріңе сәлем, менің есімім Қазел Оқырманбек. Мен 140 Education білім беру орталығының физмат бағытын таңдаған оқушымын. FM5 тобының оқушысымын. Менің қаңтар балым 121, физмат пәні. Мен тапсырған күнім кеше, яғни 30-шы қаңтар күні. Біз достарымызбен бәріміз келіскен болатынбыз. Мектептегі және осы курстағы барлығы 30 күнге қарай жоспарлаған. Және мен сол орындар босаған дегенде рұқсат беріледі сатып алуға. Сол уақытта менде онлайн сабақ болатын Олжас ағайда. Сосын сообщение келеді маған, бірден сайтқа кіріп, мына жақта онлайн сабағым өтіп жатыр, мына жақта ноутбуктан мен кіріп отырмын, тық-тық-тық, қазгуды алып қалу керек қой барынша. Сонымен асығып-асығып алған орным 30-шы күн, 30-шы қаңтар, таңғы 9-да. Менде бір күн бұрын ештеңке істеген жоқпын шыны керек. Кәдімгі менің күнім болды. Сабаққа қалай келдім, солай кетіп жүрдім. Сабақтан соң қалып өзімнің үй жұмысымды, сол мен дәстүрім болып қалып қалған. Бірақ одан екі апта бұрын мен кәдімгі интенсивке кірген болатынмын. Таңнан кешке шейін күйіздестіп, 4 сағаттап, 6 сағаттап күніне отыратынмын. Бірақ сосын соңғы аптада разгружать етуді шештім. Содан кейін барып ақырын-ақырын дәл бір күн қалғанда мен ештеңке істеген жоқпын. Себебі көптеген балаларды байқадым, что олар көп нәрсе қайталайды және барған кезде шатаса бастайды. Содан мен қорыққанымнан кейін аулақ болдым. Бір күн бұрын менде бәрін естіп отырмын, адамдардан естіп отырмын, Нариман ағай жақсы спорласады дейді. Сонымен мен де спорласайын дедім. Мен өткен жылғы бір ай бұрынғы результатым 110 болатын. Және бұл момент сияқты болды маған. 121 алып, бір өзіңнің 30-сынан тағы да бір үстіне кішігірім приз ұтып алуға. Сонымен Нариман ағаймен жақсы спорласып, содан кейін Нариман ағай да айтқан, 30 күнге тіркелгендерге тумен барып, бәрін әдемілеп күтіп аламыз деп. Және ол да маған дополнительна мотивация болған болатын. Жақсы балмен шығып, ой, әдемі тумен күтіп алса, жақсы екен деп. Шыны керек, өзімнің удостоверениемді, яғни куәлігімді, оригиналын және ручкамен ғана кірдім. Ешқандай су, ештеңке алған жоқпын, миымнан да шығып кетті. Менде 8-ші аудитория, 108-ші орын болды, өте әдемі сан. Ең көп стресс болған уақыт, ол аудиторияға сәл кіре салып, ноутбуктың алдында отырып уақытты күтуі. Ар жақта меңгерушілер жүр, бәрін түсіндіріп атады, ана жерде сенде стресс сол жерде ең көп болған кез. Бірінші оқу сауаттылығы, себебі мен өзім еріншек боламын сәл-сәл. Содан кейін оқу сауаттылығын бірден жасап тастаймын, содан кейін кірісе алмай қаламын просто. Сондықтан оқу сауаттылығынан бастадым. Келесі тарих, келесі мат сауаттылық. Мат сауаттылығынан кейін математиканы бастаймын деп ойлағам. Математиканы бетін ашам, біріншіде өте қиын не тұрды, есеп тұрды. Қой дедім, қорқып кетпейін дедім да, физикаға жердім. Физикада өте күшті есептер тұрды, дәл дайындалған есебім. Қуанып кетіп, кәдімгі күліп, ойнап шығарып тастадым. Қиын сұрақтар, менде қиын сұрақ болған жоқ шыны керек, менде өтпеген тақырыптар болды және ұмытып қалған заттар болған жоқ. Бірінші үзілісімді жақсы пайдаландым, себебі бірінші ретте бүйтіп 2 минуттық үзіліске береміз, уақытыңыз тоқтап тұр, барып қайтсаңыз болады деп айтты. Содан кейін енді бір демалып алайын дедім да, барып су ішіп қайттым, ол да бір дұрыс болған сияқты. Одан кейін пайдаланған жоқпын, есептер өте қызық болып кетті бір уақыттан кейін. Содан кейін скип жасай бердім. Оқу сауаттылығына 10, мат сауаттылықтан 10, тарихтан 20-дан 17, математикадан 40 және физикадан 44 алдым. Менің тапсырған уақытым өте кішкентай болды. Бағанада айтқандай дайындалған есептерім келгендей болды. Мен бірақ слип қарамаған дедім, көп балалардан слипті көрдім. Бірақ өзімді ұстадым, себебі ол жақсы затқа апармайтын білдім да. Бірақ дайындалған есептерім ровно келіп тұрды. Мен негізі сол спордан кейін 120 плюс деген, негізі шын өзім ішімнен 100-ден ассам қуанышты болам деген. Пессимистично сәл-сәл, бірақ солай. 121 алып шықтым. Бір жыл алып шықтым. Және қызықты оқиға шыққаннан кейін болды бір қызық. Мен бір жарым сағат ерте келіп шығып алдым. Және таңертең әлі ешкім келмеген. А менің жоғарыда айтып кеткенде мені күткенім ту болатын. Ту мен инстаграм. Мен басам, бір жарым сағат қалған әлі, бүйтіп қайталайын деп ойлап қоям, бірақ ерініп қалдым шыны керек, еріншекті қыстап қалды да. Сонымен 2 плюс 3 деп тұрды, плюс 1 деп тұрды, 3 дедім да. Дірілдеп бастым, 121 шығарып берді, резко қуанып кеттім.
бүйтіп айналама қараймын, айналамдағы балалар қарайды да бүйтіп, көздері бақырайып кеткен. Сонымен асығып бәріне сүйіншілейін деп жүгіріп шығып баратсам, кілтімді іште ұмытып кеткем. Қайтадан жүрем, қайтадан тексерісте бәріне өтем да, кілтімді алам, қайтадан қайтам. Есіктен шықсам, ешкім жоқ. Сонымен настроение түсіп кетті. Біраздан соң телефонды ашып қасам, менен бұрын біліп алған ғой, менің балымды олайша айтқанда. Не, біраз уақыттан соң кураторым жүгіріп келді. Куратор анау алыстан асығып мен үшін келген екен. Ырза болып қалдым. Туылмай қалды ғой, келесі күтеміз. Иә, Құдайға шүкір оғанда. Дайындықта қателіктер. Мен осы сіздер сияқты мен де көріп отқан осындай нелерді. Соның арқасында қандай қателіктер адамдарда болды. Және соларды қайталамауға тырыстым. Және қателіктер болған жоқ. Менде тек өтпеген тақырыптар болды. Әйтпесе өткенде оларды да шығарып тастайтын едім. Нағыз ұбт-дан 130-дан ассам ырза боламын. Кеңесім дегенде менде бір мынандай цитата естіген едім, өзім құрастырған сияқты болдым. Былай, шектік балдыққа қарамай, университетке түсу үшін уақытқа қарамай оқуымыз керек. Қош сау болыңыздар, менің есімім Қазел Құрманбек, келесі көріскенше.